Нұр Отан партиясы солтүстік Қазақстан облыстық филиалының 24-ші есеп беру сайлау конференциясы өтті. Жиналыста 2015-2016 жылдары өңірімізде атқарылған жұмыстар сараланды. Осы уақыт аралығында өңірімізде бастауыш партия ұйымдарының саны 389-ға жетіпті. Мәжіліс барысында партия филиалының саяси кеңесімен партиялық бақылау тексеру комиссиясының тізімі бекітілді. Нұр Отан партиясы облыстық филиалының 24-ші есеп беру сайлау конференциясын ашқан облыс әкімі Ерік Сұлтанов жақында парламент депутаттарымен қабылданған тәуелсіздік декларациясына қолдау білдірді. Ең қиын жылдарда ұлт көшбасшысының халық үшін маңызды шешімдер қабылдағанын айтты. Тәуелсіз еліміздің ең басты жетістігі тұрақтылық, бірлік, жасампаздық. Бүгінгі Қазақстан саяси және экономикалық жүйесі қуатты мемлекетке айналған. Бұл туралы кешегі Қазақстан Республикасы парламенті палаталарының бірлескен отырысында қабылданған Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығы декларациясында да ерекше айтылған. Талай қиындықтан, экономикалық қыспақтан президент ұсынған бағдарламалардың арқасында шығып келеміз. Халықаралық аренадағы беделімізді, шетелдегі абыройымызды асқақтаған президентіміздің саралы саясаты. Тәуелсіздік декларациясы Қазақстан халқының қарыштап дамуын мейлінше айғақтайтын маңызды құжат. Онда елбасының еліміз егемендік алған күннен бастап атқарған ерен еңбектері ерекше көрініс тапқан. Ұлт пен ұлысты ұйытып, берекелі де мерекелі өмір сүруіміздің мәні де мемлекет басшысының сарабдал саясатының арқасы, дейді қазақстандықтар. Гражданский мой, наверное, долг. Елбасының өзінің еңбегі, адамгершілік қасиеттері, тәуелсіздігіміздің және еліміздің көркеюі, барлығына қарасақ жетістіктеріміз бар. Оны бүкіл дүние жүзі мойындайды. Сондықтан кешегі декларацияны біз толықтай көрдік, естідік, оқыдық. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тәуелсіз Қазақстанның дамуындағы, қоғамның демократиялануы мен президенттік институтының нығаюындағы тарихи рөлін, халықты біріктіру үрдісіне, бейбітшілік пен келісімді нығайтуға, сол сияқты елдің сыртқы саяси стратегиясын айқындауға қосқан үлесі зор. Ауыл шаруашылығы саласында еңбек етіп келе жатқан маман ретінде еліміздегі бұл саладағы табыстардың барлығын елбасының есімімен байланыстырамын. Қазақстан тәуелсіздігін алғаннан ақ алдына үлкен мақсаттар қойды. Біз осы ұзақ мерзімді жоспарларды артығымен орындап келеміз. Еліміздегі тыныштық пен татулық, халықаралық аренадағы бедел мен танымалдық ең алдымен біздің президентіміздің ұзақ жылдардағы еңбегінің жемісі. 25 жылдың ішінде мынандай көркем зәулетті Астананың құрылуына біздің өзіміздің халқымыз емес, бүкіл келген шетелдің азаматтарының бәрі таңырқайды. Қалай осы аз уақыттың ішінде мынандай шаһар салынды деп. Ол шынында дағы бұл өзі ұсынысы да соның қолына алған күнделікті бағыт беріп отырған осының басында болған осы президентіміз. Сондай конференцияда облыс әкімі өңірде соңғы 2 жыл атқарылған жұмыстарға тоқталды. Бүгінде ауыл шаруашылығы саласы қарқынды дамып келеді. Биыл аграрлы аймағымызда жиналған дәнді дақылдардың көлемі былтырғыдан 5,6%-ға жоғары болды. Машина жасау бағытында ілгерілеушілік бар. Өңірімізде инвестиция тарту көрсеткіші артып келе жатыр. Аймақ басшысы жиында партияның алдында тұрған міндеттерді айқындады. Поручаю председателям территориальных филиалов партии. Ең алдымен тұрғындардың сенімін жоғалтпаңыздар. Қоғамдық қабылдау жұмыстары жүйелі жүргізілсін. Өңірде әлі де болса тұрғын үй коммуналдық саласы, әлеуметтік жәрдемақылар мен зейнетақыларды тағайындау, баспанамен қамту, мемлекеттік органдардың қызмет көрсету сапасы күні бүгінге дейін өзекті күйінде қалып отыр. Келешекте мемлекеттік бағдарламалардың дұрыс орындалуын жіті қадағалауды тапсырамын. Жиында Нұр Отан партиясының жергілікті филиалы жанындағы партиялық бақылау тексеру комиссиясының 2015-2016 жылдарда атқарылған жұмысы сараланды. Өңірімізде бастауыш партия ұйымдарының саны 389-ға жеткен. Бүгінде жетекші партияның қатарына 46700-ден астам солтүстік қазақстандық еніпті. Былтыр Нұр Отан партиясы филиалының шотына 50 миллион теңге түсті. Ал биыл 10 айдың ішінде партия мүшелерінен 56 миллион теңге жиналды. Бұл қаражат негізінен қызметкерлердің жалақысына, партиялық шараларға, кеңселерге, іссапарлар және коммуналдық төлемдерге жаратылады. Сондай-ақ биыл 3 миллион теңге Мамлют, Қызылжар және Айыртау аудандарындағы филиал ғимараттарын ағымдық жөндеуден өткізуге жұмсалды. Кеңселерде материалдық-техникалық база да жаңартылуда. Мәжілісте партия филиалының саяси кеңесі мен партиялық бақылау тексеру комиссиясының тізімі бекітілді. Кейін еліміздің қоғамдық саяси өміріне белсенді қатысқан азаматтар партиялық награда, алғыс хат және құрмет грамотасымен марапатталды. Берік Қасен, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.